Білімнің адам өміріндегі рөлі қандай? Әлбетте, заман ағымына қарай үйлесіп, алдыға қарай жылжу үшін білімнің күші өте зор. Білімдінің күні жарық, білімсіздің күні қарт деген мақал дәл осының дәлелі емес пе? Дегенмен де мектеп қабырғасында оқымай, білімге дұрыс көңіл бөлмей, өз білімін, өз ақылын жетілдіре алмай жатқандар қазірде үлкен кәсіпкерлер болуда. Бірақ олардың да қол астында өте білікті, білімді мамандар жұмыс жасап жатқаны анық. Міне, сондықтан да білімнің тегін беріліп жатқан уақытымызды құры кетірмей, бос уақытымызды бос нәрсеге жұмсамай, осы бар көңілімізді, бар сенімізді білімге арнайық. Білімнің адам өміріндегі рөлі орасан зор. Барлық нәрсе білімнен бастау алады. Ғылымның әрбір саласы да білімнің дамуымен тығыз байланысты. Білімнің арқасында адамзат тұрмыс тіршілігіне, өміріне көптеген қажетті жаңалықтар ашылуда. Біз білімді өзімізге жинақтай отырып, ақпарат алумен қатар сөздік қорымызды көбейте аламыз. Білім енемен құдық қазғандай демекші, әрбір жетістікке жету жолында көптеген қиындықтар кездеседі. Сол қиындықтардан мойымай өту керек. Көп кітап оқып ізденсең, тер төксең, міндетті түрде еңбегіңнің жемісін көресің. Білімдіге түні жарық, білімсіздің күні қарып. Кез келген адам үшін білім жарықшам іспеттес. Ол сені дұрыс жолға бағыттап, сенің дұрыс таңдау жасауыңа ықпал етеді. Білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады демекші. Кез келген ортада өзгелердің бәрі тек білімді адамның соңынан ереді. Сондықтан ол әрқашанда айналасындағы адамдардың сый құрметіне ие.